Қазақстан Республикасының тұңғыш президентінің күніне арналған КТФ қоғамдық қоры ұйымдастырған қазақ түрік лицейлерінің ата-аналары арасындағы республикалық жарыстарға қош келдіңіздер. Қостанай қазақ түрік лицейінің директоры болам. Қостанай қазақ түрік лицейінің ата-аналар командасын алып келіп отырмыз. Бүгінгі өткізіп жатқан мереке шын мәнінде мағынасы мәні өте биік. Тұңғыш президент күніне орай ұйымдастырылып отырған осындай мерекеге біздің ата-аналарымыз өте белсенді атсалысып отыр. Біз осы жарысқа 2.90 басталға дейін дайындалып келе жатырмыз. Алдымен өзіміздің лицей ішінде сыныптар арасында осы турнир спартакиада өткіздік. Сыныптардың ішіндегі ең мықты ойыншыларымызды, ең мықты командаларымызды бүгін осы жарысқа келіп отырмыз. Осы жарысқа келіп қатысқанымызға өте қуаныштымыз. Ата-аналарымыз өте риза. Әсіресе Нұр Орда лицейінің, Астана қазақ түрік ұлдар қыздар лицейінің қонақжайлылығы бізді өте қуантты. Таңертең келгеннен бері бізді қарсы алып, жатақханаға жайғастырып, таңғы астанамыз өте бәрі мықты болды. Осындай іс-шаралар жиі-жиі ұйымдастырып тұру керек. Өйткені ата-аналардың бір-бірімен араласуы, бір-бірімен болған қарым-қатынасын күшеюі, тәжірибе алмасуы лицейге болған көзқарасын өте жақсы тарапқа қарай өзгертеді деп сенеміз. Рахмет. Ендеше сіз теннис турнирін болып жатырғанын көре аласыз. Қасымызда Павлодардан келген қонағымыз. Саламатсыз. Саламатсыз. Как вам Астана? Астана хорошо. Красивый город. Город будущего. Как вам эти организованные турниры? Конечно. Мы представляем Павлодарский лицей, это мальчиков. В этот мероприятие приезжаем не первый год. И вообще в целом такие мероприятия очень полезны для родителей, в плане для того, чтобы люди общаются. И, соответственно, все это ради детей, которые дети обучаются и получают обучение. То есть мы тем самым, наверное, понимаем, входим в учебный процесс и полностью организации, то есть воспитание детей, наверное, в таком плане. Я очень, наверное, благодарен Казахстанскому лицею. Қазіргі кезде сіз шахмат турнирін бақылай аласыз.